Краш это бузулду деген нәрсе ғой в основном. Шиперить это когда двое людей, там, например, мальчик с девочкой, и ты их шиперишь. Слово, которое там наиболее используем, это краш. Мен саған сынып. Там арбер. Арбер деген не мағынады дос? Арбер. Брат, ты шиперчик, да, короче? Да не, это чисто его, знаешь так. Краш – это предмет воздыхания. Мен саған сынып қалдым. Қалай? Мен саған сынып қалдым. Сленг – это такие социальный диалект, то есть он возникает на базе какой-то социальной группы. Сәлем достар. Менің есімім Шыңғыс, бұл балмұздақ проекті. Бүгін біз сленгтер туралы сөйлесетін боламыз. Сленгтер қызығушылыққа қарай және де адамның тұратын жеріне қарай әртүрлі болып келеді. Біз оны бәріміз білеміз. Кей сленгтерді біз білмейміз және соның әсерінен бір-бірімізді түсінбеуіміз мүмкін. Ендеше осы видеода өз сезіміңізді әртүрлі жолдармен қалай жеткізуге болатынын тамашалайық. Мен саған сынып қалдым. Қалай? Мен саған сынып қалдым. Это типа я в тебя влюбилась или ты мне понравился. понравился? Типа понравился. Я сломался? Нет. Переводится. Нет, не знаю. Нет. Это значит типа я растаял. Условно. Ұнатып қалғанда. Қай қалаларда қолданады? Батыста қолданады жалпы. Көбінесе батыста ма? Сіз батыстансыз ба? Иә, Өзіңіз қолданасыз, қолданамын. бір толығырақ мағынасын ашып бересіз? Мен саған сынып қалдым. Ішінде бір поэзия ма, не бар ма екен, қандай мағына? Тебя сломался. Перевод звучит не очень, согласен. Или переводчик из меня не очень. Подожди. Типа я влюбился в тебя? Да, ты мне понравился. Ты мне понравилась. Мен саған сынып қалдым. Это типа как я растаял, короче. Сынып қалдың? Мен саған сынып. Там арбер. Арбер деген не мағынады дос? Арбер. Арбер. А вы как говорите? Говорите, это мы краш. Мен айтпаймын олай. А мен сынып қалдым деп айтпайсыз? Мен сынып қалдым олай айтпаймын. Сленг – это такой социальный диалект, то есть он возникает на базе какой-то социальной группы с ее какими-то особенностями. Да? И, соответственно, в данном случае, если мы говорим уже о молодежном сленге, то мы будем говорить о том, что о современном, потому что если мы обратимся к теории, то мы видим, что говорят о сленге начала 20-х годов 20 века, да, когда были беспризорники, и они вот собирали свои такие сообщества, коммуны, и там был собственный язык, формировался, да, общение, коммуникация, они устанавливали между собой, потому что дети были совершенно разных сред, и когда они попадали в одну, они должны были найти какую-то между собой связь. Соответственно, потому что они были разных социальных слоев, социальных историй своих. Брат, қарашы, мен мына қызға сынып қалдым. Норм қыз. Она тебя знает? Жоқ, білмейді, мені танымайды. Значит, краш. Походу. Краш – это предмет воздыхания. Тот, кого ты любишь. Да, вот еще вот эти вот обычно, кажется, краш не знает, что ты ему нравишься. даже современные тиктокеры, кажется, сняли клип или песню, называется, кажется, краш. Да? Песня, да. И используется тоже в России. Они сами сделали музыку? Да, там типа слово, которое там наиболее используем, это краш. Қоғамдық желілерде маған жаңа тиктокта көбінесе қолданады деп айтты. Тикток көресіңдер ме жігіттер? Сіз көресіз? Сіз көресіз? Жақсы. Это уже в кого влюблен. Да. Человек, которого... Я думал, только маленькие знают. Я сам потому что не знал этот сленг. У меня племянник. Білмеймін, бір дос балам бар, твой краш деген. Аты сондай ма? Менде мысалы Никта, инстаграмда. менде Айбек деген дос балам бар да. А твой краш деген аты ма? Ник қой инстада. Жақсы. Сендер ұнайтын адамдарыңа қандай жылы сөздер айтасыңдар? Қалай мысалы сен маған ұнайсың дегенде қалай жеткізесіңдер? Сен маған ұнайсың, прямо айта сал, сен маған. Сен айтасың. Айтпайсың ба? Өзі айтсын да? Краш это бузулду деген нәрсе ғой, в основном. Краш это в прямом тексте так переводится вроде. Там құлап кетті. А сленг ретінде естімеппін оны. Мне кажется, мой краш дейді ғой, мой кумир, типа такого. Сен тайна жақсы көретін адам. Тайна жақсы көре ме? Открыто жақсы көре ме? Открыто да бола береді, но Бірақ тайна көбінесе. Айтпайды саған, иә? Айтпайды. Пайди, соны сен. Айтпай френдзонада жүре береді. Нет, френдзона емес.
Бірақ жоқ, айтпай жүреді. тихоря ма? Сондай. Тихо, ну, достарынан пробивать етеді, короче, да? Достарынан, типа, аны сұрап алшы, жігіт бар ма, қызы бар ма деген сияқты. Сондай тема, иә? Еще, типа, по-любому ол саған қарамайды деген сияқты болады. Сіз өзіңіз қай жақтансыз? Мен Қызылордадан. Сіз тоже Қызылордада қандай қызық сленг бар? Тек қана Қызылордаға орай, басқа жақта қолданылмайтын. Қасқа деп мысалы батыс айтады ғой. Оля деп Шымкентте айтады ғой, сондай бірдеңе бар ма? Ема деген бар. Бар. Вы как говорите, пацаны? Типа, ну ты мне нравилась. Вот, например, я только что ехал в метро, понравилась девчонка. Я просто Подошел? подошел, Номер Красавчик взял? Инстаграм. Базар нет? Это ТикТок. ТикТок. Я не знаю ТикТок, я старый. Ладно. Человек, который... Тебе нравится? Да. За которым ты бегаешь постоянно. Краш – это тот, на кого ты глаз положил? Да. А где употребляют? В каких городах? По вашему мнению? Мне кажется, везде сейчас, потому что интернет-пространство, оно обширное, и мне кажется, везде. Вот даже молодежно. Ты краш не используешь? Я не использую А практически. как ты говоришь? Краш, ну не знаю. Нет, как ты говоришь своей девушке, если она тебе нравится, если у тебя есть девушка? Вот ты мне нравишься, не знаю. Спасибо, брат. Все. Кстати говоря, да, наверное, даже сейчас у нас здесь можно в городе увидеть, ну, думаю, даже и на селе, что есть разные группы, и они тоже противостоят друг другу. И есть люди, которых не принимает никто. И в том числе не потому, что он там маленького роста, или он там толстый, или он некрасивый, а в том числе потому, что он не так говорит и не так общается. Не использует не те категории, не те смыслы, не те образы. И это отталкивает, потому что в этих группах очень важно разделять общие ценности. А язык, он выражает эти ценности, он подтверждает эти ценности. Салам, брат, как дела? Алейкум. Что там? Тишина сол. Кеше немен ботамен айтысты көрдім ғой. Қол ұстасып кетіп бара жатыр. Да. жақта. Паркта? Қай парк? Президентский паркта. Кетті шипердеміз, может, қосылып кететін шығар. Давай, пошли. Шиперить. Это молодежный сленг. Не знаете? Это значит сводить двух людей. А как думаете, где это зародилось? Здесь у нас. В Алмате? Шиперить — это когда, двое людей, там, например, мальчик с девочкой, и ты их шиперишь. Типа, что они будут встречаться, как будто они встречаются. Да. Бір баламен қызды қосады. Дұрыс. Қай Қазақстанның қай қалаларында көбінесе қолданады деп ойлайсыз? Алматыда, наверное. Алматыда ма? Жігіттер кіріңдер кадрға, бізде опрос болады. Представлять их парой, типа, да. Да. Типа У тебя была такая ситуация, когда ты шиперил? Каждый день. Как тебя шиперили, братан, скажи? Типа, вот у меня друг проходит, я с подругой, например, с детства, с лучшей подругой, ее вот, например, Аннеля зовут, да? Мы с ней идем, и вот... Аннеля, привет. Да, Аннеля, ты это увидишь. Вот смотри, вот этот Жаник. Ага, Жаник идет, ага. Он идет такой, типа, что там, Миса, да? Девушки, да? И вот так вот, я такой, в смысле? Что там, когда свадьба, что там, фильм болама? Ай, выйдем, жрет, вот я такой, да, вот. Это шиперить, да, он, значит? Брат, ты шиперчик, да, короче? Да не, это чисто его, знаешь, так. Шиперить. Это означает кого-то представлять, что у кого-то есть отношения. Сельская местность все еще сохраняется вот то самое фольклор, да, устное народное творчество. И многие выражения, они все-таки молодежь, слушая своих дедов, там, родителей, которые тоже воспитаны в сельской среде, и они перерабатывают именно эту фольклорную основу. И получается, что их сленг, он вот отличается от городского, который такой типа прогрессивный и больше направлен на мир, а здесь это больше такой почвеннический сленг, и он направлен на сюда, в народ, в культуру. Вот. Я думаю, что, может быть, эти два сленга могут конфликтовать, не исключаю. Ну, наша молодежь не всегда разбирается, да, в том, что полезно, а что не полезно для них. Я думаю, если бы был симбиоз, если бы они принимали друг друга, может быть, это даже обогатило вот эту культуру. Көргеніміздей әртүрлі сленгтер бар.
бірақ сезімімізді барлығымыз бүкпей жеткізгіміз келеді екен. Меніңше басқа адамды түсінбесек те, оның сленгін түсінбесек те, барлығымыздың айтқымыз келгені бір. Сіздермен болған балмұздақ проекті, менің есімім Шыңғыс. Көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.